بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ابن عطاء اسكندري دن ون ألتنشا حكمته ابن عطاء اسكندري بلايد كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الذي أظهر كل شيء كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الذي ظهر بكل شيء وكيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الذي ظهر في كل شيء كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الذي ظهر لكل شيء كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الظاهر قبل وجود كل شيء كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو أظهر من كل شيء كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الواحد الذي ليس معه شيء كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو أقرب إليك من كل شيء كيف يتصور أن يحجبه شيء لولاه ما كان وجود كل شيء يا عجبا كيف يظهر الوجود في العدم أم كيف يثبت الحادث مع من له وصف القدام Бұл Ибн Ато Искандари ең үлкен хикметтері. Ұзағынан кеткен. Енді осының әрбір сөйлеміне жеке-жеке тоқтап түсіндіріп кетсек. Бірінші сөйлемді не дейді? Кейфе йутасаввару ан йахджубаху шайун ва хуа аллази азхара кулли шайин. Яғни, осы жаратылыстар Алла субхана ва тааалаға қалайша перде болып қалады дейді. Алла субхана ва тааала осының бәрін жоқтан бар еткен болса дейді. Біз өткен сабақта айтып келіп жатырық. Осы әлемді жоқтан бар еткен Алла субхан ва тааала бұның көзімізде көріп тұрғанның барлығы не? Жаратылыс жоқтан бар болған нәрсе. Оның жаратушы ол Алла субхан ва тааала дедік. Енді бұл жаратылыс Аллаға қалай дәлел болады дейтін болса, бүкіл ғалымдар барлығы мойындаған бір ауыздан. Бұл әлемді жаратқан кім? Алла Тағала. Бірақ марксизм ғылыммен шұғылданған атеистер ғана мойындамайды оны. Ал одан басқа ғалымдардың бәрі бір қағида құрып қойған. Не дейді? Негізгі әрбір нәрсе дейді. Ол асылында негізінде қандай болса сол күйінде қалып тұра береді. Оны біреу келіп бір басқа жаққа шығармайынша дейді. Яғни бір жерде бір мәселен туындап қалды. Оның я бар, я жоқ, немесе дұрыс, не бұрыс деп айту үшін біреу келіп соны айтпайынша ол тұра береді сол күйінде. Яғни бұл әлем жоқ еді. А оны жоқтан барған кім болды? Алла субхан ва тааала. Егер де Алла субхан ва тааала оны жоқтан бар қылмағанда ол сол күйінде жоқ болып тұра беретін еді деген. Сондықтан да осының бәрін жоқтан бар еткен бір ғана Алла субхан ва тааала, яғни жоқтан бар еткен болса, осы жердегі бәрін Алла тағала жаратқан болса, онда ол Алла субхан ва тааала қалай перде болып қалады деп. Ибн Ато бірінші сөйлемін осылай сұрақ қою арқылы бастады. Енді азхара кулли шайин деген әрбір нәрсе жаратты. Екінші сөйлемді қараңыздар. كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الذي ظهر بكل شيء؟ Енді Алла Субхан ва Тааалаға осы әлем жаратылыстың барлығы қалай тосқауыл болады? Алла Субхан ва Тааала осыларды жаратып, әр қайсына өзіне міндетін жаратып қойған кім? Бір ғана Алла болса дейді. Алла Субхан ва Тааала міне жер бетінде қандай жануар болсын, қандай жәндік болсын, қандай өсімдік болсын, жалпы бүкіл жаратылысты жаратты ма, оны бір белгілі мақсат ретінде, бір не қызмет ретінде олар не істеп қойды? Тастап қойды. Мысал қалатын болсақ, жер, осындай алып жер, бір нәзік жүйемен, соншай салмақпен айналып отырады, ә? Білесіздер. Егер де сол жердің салмағы я үлкен, я кішкентай болса не болып қалады? Ол
несінен өзінің өзінен тайып кетуі мүмкін. Үлкен болып кетсе, қысқа болса не қатты айналып кетуі мүмкін. Ал онда жүрген адамның бәрі соның ішінде бекем тұра алады ма одан кейін? Жоқ. Міне Алла субханаһу ва тағала жерді осылай нәзік жүйемен жаратты. Енді жер бетінде өсімдіктер бар. Адам өзі денесінен қандай нені шығарады? Көмір қышқыл газын ба? От деген ма? Көмір қышқыл газын шығарады. Ал енді көмір қышқыл газын жер бетінде барлық шығарып, ол көмір қышқыл уға негізі дұрыс па? Егер осы өсімдік болмаса не болар еді? Ал өсімдікті Алла субхана ва тағала не үшін жаратып қойды? Сол көмір қышқыл газын өзіне сіңіріп, нені шығарады? Оттегіні шығарады. Міне адамның осы жер бетінде жақсы өмір сүру үшін, яғни Алла субхана ва тағалаға құлшылығын еркін орындау үшін Алла тағала осындай нелер беріп қойды. Әрбір жаратылысқа өзінің міндеттерін, мақсаттарын қойып қойған. Тіпті өзімізге қарайық. Көретін көзіміз бар, еститін құлағымыз бар. Біреумен мәміле жасау үшін тіліміз бар. Ішкі құлыстарды қарасаңыздар, әрқайсын бүйрек, бауыр, жүрек, барлығыне өзінің қызметтері бар. Алла тағала осылай, осылай әрқайсына не міндеттерді жүктеп қойған. Ешқайсысы олар мүлт кетпейді. Сол Алла тағала беріп қойды ма соны, сол қызмет, одан ешқайсысы не ауытқып та кетпейді. Аспандағы жұлдыздар, желдер соғып тұрған олардың барлығы не Алла субханаһу ва тағалаға, Алла субханаһу ва тағаланың бірлігіне дәлел болатын нәрсе. Міне осы жер бетіндегі жаратқан жаратылыстың бәріне Алла субханаһу ва тағала соларға арнайы бір мақсат, яғни сол себептермен қойып қойған болса, онда ол Алла субханаһу ва тағалаға қалай перде болады дейді. Қалайша ол ол нәрсені көрмей қалады дейді. Енді біз осы көріп тұрған нәрсеміздің бәрін қараймыз, тау дейміз, ананы аспан дейміз, мынаны жер дейміз. Бірақ оның артынан біз Алла субхан ва тағаланың бірлігін кейде танымай қалатын адамдар бар. Алла субхан ва тағаланың жаратқандығын білмей қалатын адамдар бар. Енді қарапайым мысал ретінде. Археологтар жүреді ғой бір жерде, бір ақтарып-ақтарып бір нәрсе тауып алдық, тастың ішінде бір нақыштар бар екен, бір ойыл жазылған екен, о пәлен бас ғасырға ол не екен, сол 6-шы ғасыр дейік мысалы біреу, о біздің ерамызға пәлен ғасырда болған нәрсе екен деп, ол адамдар осында өмір сүрген, осында осында өмір сүрген деп оны зерттеп, соңынан кім қандай адам қандай мәміле жасады деп не зерттеп отырамыз да, ал неге осы көзімізде алуан түрлі нәрселер тұрды, осыны жаратқан Алла субханаһу ва тағала деп танымасқа қалай перде болады сендерге сол дейді. Енді үшінші сөйлем. Кайфа ютасавару ан яхжубаху шайун ва хуа аллази захара фи кулли шайин дейді. Енді Алла субханаһу ва тағала әрбір нәрседе көрініп тұрған болса, ол сендерге қалай тосқауыл болады, сендерге қалай оны көре алмай қаласыңдар, қалай сендерге перде болады дейді. Енді ойлаңыздар, ол жаратылыстың бәрінде Алла субханаһу ва тағала сипатымен көрініп тұр. Ойлап қалмаңыздар, жаратылыстың ішіне кіріп, соның ішінде қамалып қалды деген нәрсе емес. Алла субханаһу ва тағала жаратылыстың сипаттарынан пәк. Бір жерден қозғалу, бір ішіне ену деген нәрседен пәк. Бәлкім бұл жердегі негізгі несі, мағынасы Алла субханаһу ва тағаланың сипатын көріп тұрамыз. Өсімдіктерді алыңыздар, гүлдерді алыңыздар. Алуан түрлі реңде тұрады. Иә, неше түрлі реңдер бар. Кейде мысалы ол реңдердің несін түсін анықтап ажырата алмай да қаласың. Міне осы алуан түрді беріп қойған Алла субханаһу ва тағаланың не жәмәлдігіне, Алла субханаһу ва тағаланың құдіреттігіне дәлел болып тұр. Бір бау бақшаға гүлдің арасына кіріп кеттіңіз, әдемі шығады иә, Алла субханаһу ва тағала сондай бір жаратып қойған. Енді сол гүлдің барып жапырағын алып езіңізші, иіскеңіз кейін қандай иіс пайда болады? Тамырын алыңыз, езіп қайттан соны мұжып иіскеп көріңізші, жаман иіс, жағымсыз. Ал ол иісті Алла субханаһу ва тағала міне сол гүлдердің арасында жүр, соны саған беріп қояды. Міне ол иісті енді оны суреттеп те, жазып та, бейнелеп те бере алмайсың. Міне Алла тағаланың құдіретіне дәлел ме? Дәлел.
Енді жерге дән егеміз. Я? Бір кез келген дән, қарбыздың қауынын бөртіп шығады жер бетіне. Қарасаңыздар қазып, сол дәннің басынан бірінші жоғары қарап кеткен бір несі бар. Сабағы төмен қарап тамыр алып кеткен тамыры бар. Енді оны алып қолыңа ұстап үгітіп көр. Қандай? Жұмсақ па, қатты ма? Темір қатты ма, жұмсақ па? Ұстап кішкене тартсаң сынып қалады, дұрыс па? Бірақ сонда қатты жерде. Жерге сондай немен сол сынбай кірген. Кейін жоғарыға солай, ешқандай сынбай шықты. Міне бұның бәрі Аллаһтың құдіретіне дәлел. Кішкене ғана нәзік шегенің қызметінде қызмет атқарып жатыр. Бұл Аллаһ Тағаланың құдіретті екеніне дәлел. Теңізге шығыңыз, қайықпен кемемен шығыңыз, судың ортасына барып, судың ішіне түсесіз ба, бетінде тұрасыз ба, бетінде қарасаңыз не, неше түрлі жануар, алуан түрлі не, балықтарды көресіз, судың астына кірсеңіз бір әлем енді. Өзгеше бір әлем. Оның ішінде мысыз жер бетінде көрмеген неше түрлі балықтарды көресіз. Неше түрлі өсімдіктерді көресіз. Әлі талай теңіздің түбінде жатқан жануарлар бар, оны енді зерттеп адамдар оның атауын енді беріп атқандар да бар. Міне, бұның барлығы неге? Алла субхану ва тааланың құдіретті. Алла субхану ва тааланың басқарып тұрушы сипатына дәлел. Міне, желді алыңыздар, бұлтты айдап келеді. Кейде бұлт қалың, кейде аз болып тұрады. Сол бұлт келеді де мына жерге жаңбыр жауады десең, жаңбыр жаумайды. А басқа жерде жаңбыр жауады. Әр қайсына белгілі мөлшерлі Алла субхану ва таала басқаруымен не істейді? Жаңбыр жауып тұрады сол жерге. Бұл Аллаһтың мудаббир сипатына дәлел. Міне, осыны біз көре тұра, яғни осы әлемде, осы жаратылыста Алла Тағаланың сипатына дәлел болатын нәрсені көре тұра, сендер Алла Тағаланы, Алла Тағаланы көруге қалайша сендерге ол перде болады деп жатыр. Міне, бұрын бәрін Алла Тағаланың құдіретіне, Алла Тағаланың осы сипаттарына дәлел. Бұдан кейін сіз қалайша Құдай жоқ деп мына атеистер шықты. Қалайша айтады оны? Кайфа юхджабу шейун ва хуа захиру фи кулли шейин деп міне Ибн ат-Искандари Алла субхану ва тааланың сипаты әр нәрседе көрініп тұрса ол нәрсе оларға қалай тосқауыл болады. Әрине кейбір адамдарға ол тосқауыл болып жатыр. Бұл Аллаһтың қаһар сипатымен. Ол көріп тұрса да не көздері көрмейді, естіп тұрса да құлағы естімейтін. Не себептен дейтін болса, өткен сабақта айттық, тәкаппарлығы себепті. Міне сол себепті олар көріп алып қалды. Кайфа ютасаввару ан йахджубаху шайун ва хуа аллази захара ликулли шайин. Алла субхану ва таала әрбір нәрсеге көрініп тұрған болса, ол қалайша адамдарға тосқауыл перде болады деді. Міне. Енді белгілі, ақылды адамдар Алла субхану ва тааланың несін құдіретті екенін сипаттарын осы әлемге қарап көз жүгіртіп қана біліп алады. Оған қоса періштелер, жындар, дұрыс па? Ақыл иелері ме бәрі? Ақыл иелері, иә? Енді осылардан басқа атаулар, басқа жануарлар, иә, жаны жоқ заттар, олар қалайша Аллаһты таниды? Олар қалайша Алла субхану ва тааланы көреді? Енді мынандай сұрақтар туындауы мүмкін да, енді адамнан басқасын бар, яғни періште жын, осылардан басқасын бар ақыл иелері болып есептелінеді ме? Жоға, ақылды деп айталмаймыз, е? Таста кеп, мұна тас ақылды деп айтастыр ма? Енді, жарайды, ақыл деген нәрсе кірмеді, енді бұлар Аллаһты көреді, Аллаһты танымайды деп айтуға бола ма? Болмайды. Мысал қалатын болсақ, өзі ақылдың орны қай жер? Басы? Бастың ішінде не бар? Мұй бар. Сол мұй болса ғана ақылды деп не кейде біз осында тұжырымға келеміз. Ал енді періште ақылды ма? Ақыл иелеріне кіре ма? Басында мұй бар мұның? Жоқ. Бірақ сонда да не ол? Пенделер біз көрмейтін нәрсені көріп жатыр олар. Алла субхану ва тааланы бізден қарағанда жақсы танып жатыр. Міне жануарлар да басқа жәндіктер де
Басында мый болмаса да, кейбір жәндіктер, өсімдіктер, олар Аллах Тааланы таниды. Аллах Таала оларға не ерекше бір не Аллахты танитын нәрсені беріп қойды. Құран Кәрімді ашып қарасаңыздар не дейді Аллах Таала? Уа ин мин шейин, уа инна мин шейин илля юсаббиху бихамдихи. Қандай нәрсе болсын, олар Аллахты дәріптейді. Уалякин ла тафқауна тасбихау. Бірақ та сендер олардың дәріптеп жатқан тасбихтарын білмейсіңдер, түсінбейсіңдер деді. Сондай Күллін қад алима салатау тас, ва тасбихау. Күллін деп, барлық нәрсе, олардың арнай Аллах Тағалаға айтатын тасбихтары, дұғалары бар. Аллах Тағалаға арнай орындайтын құлшылықтары бар. Сондықтан да адам, жын, және періштелердің басқасын бәрі Аллахты таниды ма, танымайды ма, Аллахтың бірлігін біле ма, білмей ма? Біледі. Бірақ Аллах Тағала оларға нені? Басқаша біз ақылымызбен жете алмайтын нәрсемен Аллах Тағаланы танитын не оларға сондай бір нәрсені берді. Қасиет дегенде. Өткені адамнан басқалардың бәрі өзінің қызметі бар, жануарлар дегенде. Жаңағы өсімдіктер дейік. Олар өз Аллах Тағала солардың жаратылысына сай Аллах Тағалаға құлшылық қылады, сәжде жасайды. Аллах Субхана ва Тағаланың Құран Кәрімде баяндап не деді? Әлем тәру әнна Аллаха ясчуду ләху мән фіс сәмәуәт өмән філ арт деді. Қарамайсың ба дейді. Аспан мен жердегі бүкіл ақылы елердің бәр кімге Аллаға сәжде етіп жатыр дейді. Ақылы елер деді ма, оған тағы қосып не дейді? Өмән філ арт, өшемсу, өл қамару, өн нүджуму, өл жибәлу, өл шәжару, өл дәуәббу, өл кәсіру мені нәс дейді. Сондаяқ сол күн, ай, жұлдыз, тау, ағаш, жануарлар, және көп адамдар деді. Олардың бәрі Аллаға сәжде қылады дейді. Енді, «Уакасирун хаққа алейхил азап». Енді сол адамның көбісі Аллаға құлшылық қылса, ал оның кейбір бөліктері не дейді? Оларға азап лайық болды дейді. Яғни ақылы елері, ақылын істетпей, Аллахтың әмірін орындамай, Аллахтың тыйған тыйымынан тыйылмай, олар Аллахтың несіне қаһарына душар болып, азапқа ие болып отыр. Бірақ «Уәмән юхиниллаху фәмәләху мин мукрим» дейді. Алла Тағаланы қорлап қойған адамды кім оның дәрежесін көтере алады? Алла Субхана ва Тағала қалаған нәрсесін істейді міне. Бұл жерде енді не сол өсімдіктердің, сол жансыз заттардың да олардың арнай Алла Субхана ва Тағаланы танитын сондай бір қасиет беріп қойды. Оларға құлшылық қылатын Алла Тағала бір іс-әрекеттерін беріп қойды. Тәсбих айтады, біз оларды түсінбейміз. Дәріптейді, біз оларды түсінбейміз, бірақ иман келтіреміз. Олардың тәсбих айтатына иман келтіреміз. Бізбе көзімізге көріп тұрмайтындай, мысалы Құдай біледі, мыналар бәрі тәсбих айтып жатыр. Біз оны естімейміз, көрмейміз. Иә, бірақ сенеміз. Құранда келді. Міне осыны адамдарға кейбір ғалымдар айтады, білдіру үшін ойлап қалмасын, осы жер бетінде тек қана адамдар дәріптеп жатыр, тек қана адамдар құлшылық қылып жатыр. Жоқ, басқа заттардың бәрі Аллаға дәріптеп, Аллаға тәсбих айтады деп соларды білдіру үшін пайғамбарымызға мөжиза берді. Ол қандай еді? Пайғамбарымыз білесіздер, бір төңкенің үстінде отырып не хұтпа айтатын еді. Кейін сахабалар пайғамбарымызға мінбар жасады. Пайғамбарымыз сол жерден ана төңкенің үстінен мінбардың үстіне тұрып уағыз айтқанда, хұтпа айтқанда ана төңке не істеді? Жылады. Ыңырсылап түйенің даусында бір жылаған дауыс шықты дейді. Сахабалардың бәрі куә болды. Бұл Бұхаридің риуаятында келген. Міне, ол пайғамбарымызға деген сағыныштан жылады. Ал ол пайғамбарымыздан ана Аллаға деген махаббаты, Аллаға деген дәріптері бар еді. Одан кейін пайғамбарымызға деген махаббаты бар. Сол махаббатын Алла Тағала бізге құлаққа еститін де көрсетіп қойды соны. Бұл бір керемет, бірақ адамдар осыны түсіндіру үшін, жеткізу үшін, бізден басқа жәндіктердің бәрі олар дәріптеп жатқанын білу үшін Алла Тағала осыны көрсетіп қойды дейді ғалымдарымыз. Яғни жер бетінде адамнан басқалардың да барлығы не? Жануарлар болсын, өсімдіктер болсын, барлығы Алла Субхана ва Тағаланы
дәріптейді. Яғни, бүкіл жаратылысқа Алла Субхан ва Таала көрініп тұрған кезде, сендердің қалайша ол Алла Субхан ва Таала осы не жаратылыстармен бөгет боп қалады деген. Яғни, мұналардың бәрі Алла Субхан ва Таала көреді олар, дәріптейді. Олар өткеннің мұнау, кейбір ақылы басында бола тұра, солар көрмеген нәрсені көріп атыр мұны. Осылар мақұрым қалған нәрсені олар көріп дәріптеу атыр. Кайфа ютасаввару ән яхжубаху шайуын, вахуа захир қабла вүжуду күлі шайын. Алла Субхану Атала әрбір нәрсені жаратпай жатып, ол көрінеу болған кезде, осы сендерге Алла Субхану Аталан көрмеу, қалайшы көрмейсіндер, қалайшы сіндер бол бөгет боп қалды дейді. Міне, Алла Субхану ва Таала білесіздер, қадим, қидам деген сипатқа ие. Яғни, басталусыз ежелден болған деген мағына. Еш нәрсе болмады, Алла Субхану ва Таала болды. Уа хуал әуәл уәл әхир, ол алғашқы және соңғы. Яғни, басталусыз ежелден болған, аяқталусыз мәңгі қалатын зат. Уа хуа захир уәл батин, ол бүкіл осы жаратылыстар, ол Алла Субхану ва Тааланың не барлығына дәлел. Уал батин, Алла Субхану ва Тааланың затын өзінен басқа ешкім еш нәрсе біле алмайды. Лайса кам мислихи шай, уа хуа самиун басир. Алла Тааланың ұқсаған еш нәрсе жоқ. Ол естуші, көруші. Міне, Алла Субхану ва Таала алғашқы ежелден болған зат. Одан алдын еш нәрсе жоқ. Махлуқ ешқандай еш нәрсе жоқ. Алла Субхану ва Таала өзі болды, болмысы өзіне жараса өзіндік сипатына, ол бар болу өзінің сипаты ол. Міне, сол Алла Субхану ва Таала уа хуа халиқу күлі шайын, ол әрбір нәрсені жаратушы. Яғни, әрбір нәрсені жаратқан болса, тозақты да, жәннатты да, аршында, күрсиді да, аспан мен жерді жаратқан Алла Субхану ва Таала бұл жаратылыс болмағанда болды. Міне, осы жаратылыстар болмай жатып, ол Алла Субхану ва Таала бар еді, ол сендерге қалай тосқауыл болады деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Кән Аллаху тааля ва лам якун шайун гайруху деді. Алла Субхану ва Таала болды, одан басқа еш нәрсе болмады деді. Сондай ақ тағы бір хадисте Кән Аллаху табарака ва тааля қабла күлі шайын. Алла Субхану ва Таала әрбір нәрсенің алдын, яғни жаратылыс жаратылмай жатып бар еді деген. Міне, сондықтан да бұл Ибн Ата Искандари не деп жатыр, Алла Субхану ва Таала әрбір нәрсені жаратқан болса, ол жаратылыстан алдын бар еді. Сендер мына жаратылыс жаратылғаннан кейін соған көз жүгіртіп қойып, онымен сендер алданып, дүние қомыз болып кетіп, Алла Тағалаға сендер ол нәрсе қалай бөгет болады деп жатыр. Міне, Алла Субхану ва Таала айтқанымыздай әрбір нәрсені жаратты. Сол жаратылыс жаратылмай жатып Алла Субхану ва Таала бар еді. Бұл жаратылыспен біз ешқандай көзімізге ол перде болмау керек. Бәлкім ол әрбір жаратылыс жаратушысы бар екеніне дәлел болады. Кайфа ютасавару ән яхжубаху шайун, ва хуа азхару мин күлі шайин дейді. Алла Субхану ва Таалаға қалай осы жаратылыс бөгет болады дейді. Ол әрбір нәрседен қарағанда ол бар, көрінуші, көрінеу зат дейді. Енді мысалы, күнді қарадым дейді, Алланы көрмедім дейді. Айды қарадым дейді, Алланы көрмедім дейді. Жерді қарадым, көрмедім. Тауды қарадым, көрмедім. Қалайша көреміз біз? Сендер айтып жатсыңдар, мынаны көрсең, мынаны көресің, мынаны көрсең, Алла Тағаланы көресің дейді. Енді оған сұрақ қоямыз. Сен соны немен көріп астың өзі? Немен көріп атырмыз олардың біз? Екі көзімізбен, иә? Және ақылымызбен біліп отырық. Енді қараңыз, көз, көру нұры, ол қалай қалыптасты? Ол арнайы аспаптар, иә? Көздің қарашығы дегенде, ішіндегі өзінің не құрылымдары дегенде, біреулердің осында құрылымдары, көзінің бүкіл нелерін бәрі мүшелері жайында, орнында, бірақ көре алмайды. Көру сипатынан, құр қалған адамдар, ондай бар ма?
Бар, а? Көзі орында, бірақ көрмейді. Біреу басында ақылы бар дейік. Жануарлардың мысалы. Басқа да киттер бар, а? Олар сүт қоректі ғой. Олардың басында мұй бар ма? Мұй бар. Енді олар ақылды боп есептелер ма? Есептелмейді. Яғни көздің нұры. Адамның ақылды екені, ақыл қайдан келеді? Біз айттыға, әрбір нәрсе қап қараңғы оны нұрландырған кім? Алла субхана ва тағала. Оларға көздің көру нұрында, ақылды, ақыл болуында Алла субхана ва тағала беріп қойды міне. Сондықтан да ол сен бірінші көріп тұрған нәрсең емес, немен көріп жатсың, соған мән бер дейді. Сен бір қап қараңғы бөлмеде бір затты іздеп жатсың, қолыңда шырақ бар. Қайсы бірінші саған өзі жақын көрініп тұратын? Зат па, шырақ па? Шырақ, нұр. Сондай, міне Алла субхана тағала көру сипатын бермесе, сенің ананың бәрін қалай көресің? Міне осы көру сипатты берген Алла субхана тағаланың міне азхар деген сол көрініп тұр, осымен ғана көрініп тұр. Біреу мысалы әчки тағады дейік. Иә, әчки тағады. Әчки таққанда көзілдірік. Ол әчкиді көрді ме, жоқ ар жақтағы нені көреді ме? Көрініп жатқан нәрсені қайсын көреді? Ачкиді көріп жүрді мұса, ажақ көрмейді, қап түсөді бір жүрге, е? Тек ачки қарайтын мұса. Ол ачки таққан неден? Бірден, ажақты көрім тұрған нәрселер көреді, дұрыс ба? Осы тәрізі бұл жерде. Біз көзімізден көріп отырмыз бәрін, бірақ нән бермейіз. Қарапай мысал ретін міне жаңаға. Ачкиге қарайтын мұса міне, көресің кәдімгі бір ачки. Ал егер тағатын болсаң, ар жақтағы нәрселерді көресің, оған мән бермейсің, жүре бересің. Қалыпты жағдай болып қалады, рефлекс. Басыңа тақия киіп жүретін болсаң, бүгін шешіп жүретін болсаң, басыңа тақия бар сияқты болып жүре бересің ғой. Сол сияқты ішкейді. Міне Алла тағала бізге көзі берді, көру сипатын берді, ақыл берді. Ол мый деген өздігінен бар, ақылды болып кеткен жоқ ол, Алла тағала беріп қойды ол. Алла субханала тағала сәби кезінде мысалы ол жақсы көре алмайтын еді, есті алмайтын еді, ақылы әрі толмаған еді, бірақ беріп қойды Алла тағала оларды. Міне барлығын беруші Алла субханала тағала. Міне осылармен біз Аллахты танимыз. Міне Алла субханала тағала, Алла субханала тағала ол әрбір нәрседен қарағанда көрінеу, көрініп тұр. Міне оны ақыл иелері ғана түсінеді. Егер көзі соқыр болатын болса, жүрегі соқыр болатын болса, ол ешқашан оны көре алмайды. كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الواحد الذي ليس معه شيء دейді. Алла субхана ва тағаламен бірге еш нәрсе болмады. Міне Алла субхана ва тағала ол уахид, жалғыз. Онымен басқа еш нәрсе болмаса да сендерге Алла субхана ва тағала қалай бөгет болады көруге дейді. Аят бар, а? Аллаху ла илаха илля хуа аль-хайюл қойюм деді. Ол Алла субхана ва тағаладан басқа ешбір тәңір жоқ. Ол тірі өздігінен тұрушы деді. Міне Алла субхана ва тағала жаратылыстың бәрін жаратты. Жаратты да тастап қойды ма? Жоқ, әлде басқарып тұрушы ма? Бәрін ұстап тұрушы, иә? Ешбір тірексіз ұстап тұрушы Алла субхана ва тағала. Міне қойюм деген сипат сол. Яғни Алла субхана ва тағала жаратылысты жаратты ма, ол Алла субхана ва тағала басқарушы. Алладан басқа ешкім оны ұстап тұра алмайды. Олар ешқашан өздігінен тұра алмайды. Бәлкім барлығы не? Аллаға мұқтаж. Сондықтан Алла субхана ва тағала Құран кәрімде инна аллаха юмсику самавати валь арда ан тазула. Расында Алла субхана ва тағала аспан мен жерді не тайып жойып кетуден, яғни соларды сақтап ұстап тұрушы дейді. Сондай ақ не дейді? Алла субхана ва тағаланың аяттарынан ол жер мен аспанды өз әмірімен ұстап тұр, басқарып тұр. Нұх пайғамбарды білесіздер. Пайғамбарымыз осы Нұх пайғамбар қауымына не жіберді? Қандай апат жіберді? Су топаны.
Бірақ Алла Субханаһу Тағала Құран кәрімде не деді? Біз оларды мынау кемелермен құтқарып қалдық дейді, көтердік дейді. Кемелермен көтердік дейді. Кеменің өзі Нұх пайғамбарды көтерген жоқ, Алла Тағала кемені көтеріп тұрды. Яғни жер бетінде барлық нәрсені, мысалы аспанда самолет ұшып кетіп отыр, ол да Аллаһтың құдіретімен. Аспандағы халық ұшып жүрген құстар, оның да Аллаһтың құдіретімен. Судың астында жүзіп жүрген балықтың бәрі, ол да Аллаһтың құдіретімен. Міне Алла Субханаһу Тағала аспан мен жерді жойылып кетуден ұстап тұрушы. Егер де ол Алла Субханаһу Тағала ұстамаса, оларды ұстайтын ешнәрсе болмайды. Міне сондықтан да ля хаула ва ля қуата илля биллях деген. Яғни ешбір Алла Субханаһу Тағаласыз ешбір күш құдірет жоқ, өзігінен ұстап тұратындай. Яғни бұл жерде неге дәлел болып жатыр? Ибн ат-Искандари не деді? Ол Алла Субханаһу Тағаламен еш нәрсе бірге болған жоқ дейді. Өздігінен дербес, өздігінен тұратын, Алла Субханаһу Тағаланың құдіретіне мұқтаж емес деген еш нәрсе жоқ. Бәрі Аллаһтың құдіретімен. Кішкентай бір жасқа толмаған баланың қолынан әкесі тай-тай бастырып жүргізетін болса, өзі әрең-әрең ол әкесінің көмегімен не істейді ол? Тай-тай басады, болмаса тұрады дегендей. Енді бала өздігінен тұрып жатыр ма, жоқ, кіммен тұрып жатыр? Кімнің көмегімен тұр, аяғын басып тұр? Әке шешесінің, әкесінің қолы, мысал ретінде айтылып жатқан. Әрине бәрі Аллаһтың құдіреті. Бұл жерде мысал, Алла Субханаһу Тағала міне жер мен аспанның бәрі құдіретімен ұстап тұр ма? Мысал ретінде жаңағы, ана бала өздігінен тұра алмайды. Алла Субханаһу Тағала міне аспан, жерді, аршы, күрсейдің бәрін құдіретімен ұстап тұр ол. Міне Аллаһпен, Алладан басқа еш нәрсе, онымен бірге еш нәрсе жоқ. Алланың өзі жалғыз. Алла Субханаһу Тағала құдіретімен бүкіл нәрсені ұстап тұр. А енді осы сендерге қалайша бөгет болады көруге дейді. Кайфа йутасаввару ан йахджубаху шайун ва хуа ақрабу илейка мин кулли шайн дейді. Алла Субханаһу Тағала саған әрбір нәрседен жақын бола тұра. Осы жаратылды саған қалай бөгет болады дейді. Алла Тағала Құран кәрімде деді: "Нахну ақрабу илейхи мин хаблил варид". Біз оған күре тамырынан жақымыз деді. "Ва хуа маакум айнама кунтум". Ол сендер қайда болса, сендермен бірге деді. Аят келді осылай. Енді бұл жерде мынандай ой келмеу керек. "Ақрабу илейхи мин хаблил варид" дегенде күре тамырларынан жақын деді ма, мына жерде деген сөз шықпайды талады. "Ва хуа айнама" не деді? "Ва хуа маакум айнама кунтум". Сендер қайда болсаңдар, ол сендермен бірге дегенде. Бұл жерде пенделердің сипатына алыс жақын деген мағына емес бұл жерде. Сәләф ғалымдардың түсінігі бойынша не деді олар? "Ақрабу" не деді? "Илейхи мин хаблил варид". Арабшада қалай келді? Сол нұсқа. Алла Субханаһу Тағала нені мақсат етті? Соны мақсат етіп біз оған еш нәрсеге ұқсатпай Аллаға тапсырамыз. "Маа", "маия" деген, яғни Құранда қалай келді? Солай. Егер де сіз сәләф ғалымдардың түсінігі бойынша жүретін болсаңыз, осылай ғана жүресіз. Яғни Құранда "ят" деді ма, "ят" деп тоқтайсың. "Истива" деді ма, "истива" болды. Оны тілдік мағынасын айтып тұрып пенделердің сипатына ұқсату, ол әхлі сүннәнің несінен, сенімінен емес. Оны тәуіл деген ғалымдар болды. Яғни бұл жерде Алла Субханаһу Тағала білуші. Сендердің жасырын істеген істеріңді де, сендердің жария қылған істеріңді де, көкейіңдегі сыбырлап ойлап тұрған нәрселеріңді Алла Тағала білуші. "Ва хуа Аллаху фис-самавати ва фил-ардзи яъламу сиррукум ва джахрукум ва яъламу ма таксибун". Яғни Алла Тағала сендердің сырларыңды, жария еткен нәрселеріңді де біледі, сендердің не кәсіп қылғандарыңды біледі. "Ва яъламу ма тухфуна ва ма туълинун" деді. Міне Алла Субханаһу Тағала сендердің жасырынды, жария қылғандарыңды білуші. Сондықтан Алла Субханаһу Тағала сендерге, яғни сендердің көкейіңдегі әрбір нәрсені білуші.
Кімде кім Алла Субхану ва Таала сенің ішіндегі ойыңды білмейді десе, ол діннен шығып кетеді. Алла Тағала индейдей нәрсені білмейді десе, ол діннен шығып кетеді. Алла Субхану ва Таала сені жақсы білуші, соны біле тұра саған осы дүниедегі барлық нәрсе қалай бөгет болады дейді. Лейса кәмислихи шайын ва хуа самиул басир деген аятты біз негізге ала тұра, Алла Субхану ва Таала мақлұқтың сипатынан пәк. Осыған тоқтаймыз. Алла Тағаланың затына ұқсаған еш нәрсе жоқ. Кайфа ютасаввару ан яхджубаху шайун лаулаху макана вужуда кулли шайн. Қараңыздар. Қалайша осы жер бетіндегі барлық нәрсе Аллаға бөгет болады. Ва хуа лаулаху макана вужуда кулли шайн. Алла Субхана ва Таала болмағанда ол басқа еш нәрсе болмас еді. Ақиқат қой. Алла Субхану ва Таала бар болушы сипатына ие. Бұл бар болу ол Алла Субхану ва Тааланың несінен болмысынан. Алла Субхану ва Тааланың өзіндік сипаты. Мұны Алла Субхану ва Таала жаратылыстарды жоқтан бар етті. Бұл көріп тұрған нәрсеміздің негізгі түбірі жоқ еді. Оны Алла Субхану ва Таала жоқтан бар етті, ол еш қашан өздігінен тұра алмайды, өздігінен бір нәрсе жарата алмайды. Мысалы, 0 деген цифрды алайық. Ол еш қашан өздігінен олай туындалы көбейіп кете бермейді. Мысалы, 10-0-ді алайық цифр. Пайдасы бар ма? Миллион болсашы? 0-ға түк жоқ қой, дұрыс па? Егер алдына бір цифр қойсаңшы, пайдасы бар, ә? Соңына бір цифр қойсаң да, мағынасы бар. Сондықтан да ол, сонда нәрсені қойушы бір ғана Алла. Жоқтан бар етуші бір ғана Алла. Сондықтан да бұл, Алла Субхану ва Таала болмағанда бұл іш нәрсе болмас еді. Бірақ Алла Таала жаратты, жаратылған нәрсе Аллахтың барлығына дәлел. Күннің сәулесін көріп отырып біз күнді жоқ деп айта аламыз ба? Күнді көрмеді деп айта аламыз ба? Айта алмаймыз. Қарнымыз аш еді, қарнымыз тойды. Тамақтың бар екенін еске түсіреміз бе, түсірмейміз бе? Бар дейміз, иә? Біреу ауырып қалды. Ауруына ем тапты, шифа берді Алла Субхану ва Таала. Сол шифаға себеп болған дәріні ұмытады ма адам? Ұмыта алмайды. Сондықтан да бұл Алла Субхану ва Таала барлық нәрсені жаратты. Сол жаратылыс ол Аллахтың барлығына дәлел болады. Сондықтан да шөл арабы, яғни сахарада жүрген шөл арабы деген, яғни білімсіз деген бір арабтың өз былай деп айтқан. Түйенің кезегі неге дәлел болады? Түйенің барлығына. Адамның ізі осы жерден өтіп кеткен адамға дәлел болады. Мынау аспан әлемі дейді, ондағы бүкіл жұлдыздар. Және жер беті, ондағы бүкіл жазық ойпаттар Аллахтың барлығына дәлел деген. Яғни адамның басып кеткен ізі адамға дәлел болып жатқан болса, онда мынау жер ол Алла Субхану ва Тааланың жаратылысы, жаратушысы Аллах екеніне дәлел болады. Сөздің ең соңында қорытындылап, я ғажабан كيف يزهر الوجود في العدم أم كيف يثبت الحادث مع من له وصف القدام деген екен. Ғажап дейді. Адамдар дейді, жоқ нәрсені, кезінде жоқ болған нәрсені, қалай ол өздігінен тұрған мәңгі тұрушы деп айтады дейді. Жоқ жердің бәрі не? Жоқтан бар болған нәрсе. Әрбір жаратылыс оның басталуы бар. Әрбір жаратылыс оның бастауы бар. Тек қана философтар ғана олар не деді? Әрбір жаратылыс негізі өздігінен тұрған деген болды. Өздігінен жаратылған деді. Осы философтарды жоққа шығару үшін, осылардың пікірлерін жоққа шығару үшін не дейді?
ғажап дейді, адамдар дейді, жоқ болған нәрсе бар деп айтып, сол бар болды, осы өздігінен тұр деп, күнді мысалы өздігінен тұрды, мысалы айды өздігінен тұр, осы өздігінен баяғыдан бері бар деп, соны тәңір деп осыған құлшылық қылған адамдар жоқ емес, дұрыс па? Күнге табынғандар болып кетті, періштелерге табынған болып кетті. Міне Алла субханаһу ва тағала оның бәрін жоқтан бар алды. Сендер сол негізі жоқ болған нәрсеге қалай оны жүзеге шығарып оны тәңірге теңестіріп тұрсыңдар дейді. Әм кайфа юсбитул хадис маа ман лаху васфул қидам дейді. Сендер қалайша міне сонда қидам, яғни ежелден басталуы жоқ затқа, сонда сипатқа ие болған Аллаға мынау мақлұқтарды теңеп отырсыңдар, жаратылыстарды теңеп отырсыңдар, жоқтан бар болған нәрсені теңеп отырсыңдар. Яғни Алладан басқасын бәрі жоқтан бар болған нәрсе. Олар басталуы бар болса, онда оның аяқталуы да бар. Ол ешқашан мәңгі тұрмайды, оны ешқашан адамдар тәңір қылып алмасын. Алладан басқаның бәрі не ол жаратылыс, құлшылыққа лайықты зат. Тек қана кім? Алла субхан ва тағала осы жаратылыстарға көз жүгіртіп қойып, олар өздігінен тұрады, өздігінен пайда береді, зиян береді деп, тура жолдан ауытқып кетпеңдер. Және сендерге бұлар бөгет болмасын Аллаһтың бірлігіне барлығына. Бәлкім бұларды көргенде біз не? Алланың бір, Алланың жаратушы екеніне дәлел ретінде ұстап, дәлел ретінде оларды қарап көруіміз керек. Ал соны осыларға қарап тұрып, ол Аллаһты танымаған адамдар, олар құр қалған адамдар. Оларға несібе қияметте тозақтан басқа ешнәрсе емес. Міне сондай қарап тұрып, олар Аллаһтың қаһарымен сонда бөгетке ие болғандар, тәкаппарлығы себептерімен, сол істеген күнәсіне аяқ тіреп тұра алу себебінен осындай нәрсеге душар болды. Алла субхана ва тағала Құран кәрімде білесіздер не деді? وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُونٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Расында біз жындар мен адамдардың көбісін тозаққа тастадық, тозақты сол үшін жараттық дейді. Олардың жүректері бар, бірақ онымен ешнәрсе түсінбейді дейді. Олардың көздері бар, бірақ олармен ешнәрсе көрмейді дейді. Олардың құлақтары бар, бірақ онымен ешнәрсе естімейді. Олар хайуан тәрізді дейді. Бәлкім ол олардан да адасушылыққа тап болған адамдар. Міне нағыз солар ғафлетте қалғандар. Сондықтан да адам бір күнә істейтін болса, одан ертерек арылып тәубе етіп, үнемі зікірде болатын болса, мынау перделері жай-жай ашылады. Қанша адам көп зікірде болатын болса, ол сонша ақиқатқа көз жетеді. Сонда әр бір нәрсеге көз жүгірткенде, ол сол нәрседен Аллаһтың сипатына дәлел болатын нәрсені көреді. Аллаһтың мудаббир, Аллаһтың жәмәл, Аллаһтың қаһар сипатын көріп тұрады міне. Бұл осылай адам хадисте баяндалғандай ихсан дәрежесіне жетеді. Яғни ол Алланы көріп тұрғандай құлшылық қылуы, оны көре алмаса да Алла оны көріп тұрғандай құлшылық ету дәрежесіне жетеді. Алла субханаһу ва тағала баршамызға осындай перделерді перделемей, бәлкім зікір мен тәсбих пен осыларды шешетін жоғары ихсан дәрежесіне жеткізген болсын. Уассаллаху тааля аля хайр хулқихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.